ал қазақстан облысында жыл басынан бері 453 интернет алаяқтық фактісі тіркелген адамдарды да алдаудың ең көп таралған түрлері жалған қаржылық ұйымдардан түскен қоңыраулар осыған байланысты азаматтарда 205 арыз тіркелген алаяқтар өздерін банк немесе басқа да мемлекеттік құрылымдардың қызметкерлері ретінде таныстырып әртүрлі айла шарғар арқылы ақшалай несие алдыруға тұрысқа. сондай ақ байланыс операторларының атынан хабарласып сим картаны жаңғыртуды осылайша азаматтарды өз құрығына, құрығына түсіргісі келген ұсынған сілтемелер бойынша өтпеуді күдікті интернет кірмеуді ескертеді